Йоу, хей, бірінші достар, сіздермен бірге мен Дарик. Сіз қалайсыңдар, достар? И, короче, достар, короче, достар, мен, короче, видео түсірмей кеттім. Кешіріңіздер, 5 ай болды видео түсірмегеніме, короче. Енді 100%-ға сенімдімін видео түсіретінін, короче. Давайте мен дамытып жіберейік, 150 подписчикке жеткізіп тастайық. Сосын жақсы-жақсы видеолар шығатын болады. Ең соңғы видеода, короче, күшті бай болып кеттім, достар, мына бизнесім болып. Короче, солай осылай не болып қалдым енді. Ақшам жоқ болып қалды енді. Басқа қалаға көшуге не болды енді. Короче, кілтімді алайын. Короче, машинам. Достар, мен есікші курьер болып жұмыс жасаймын, тамақты тасимын, үйге тасимын, анда тасимын, короче, сондай не бар ғой. Шын өмірде де болады былай. Сіздер тіркеліп қойыңыздар менің арнама. Неше күн? Күн емес, 5 ай болды, достар. Видео күтіп қалдыңыздар ма? Давайте енді видео шығаратын боламын. Давайте 100%-ке сенімдімін. Так. Мынау негізі менің машинам емес, жаудап айдап жүрген машинам курьер. Анда не еда да береді. Короче, бір айда осы машинамен көп не істеп тастауым керек. Көп ақша тауып тастауым керек. Ну, короче, давайте сіздер арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Мені дамытып жіберіңіздер. Так. Енді не қайда еді? Достар, мен мұнда дейтін алдында ғана көшіп келдім. Сосын курьер болып бір күн жұмыс істедім, жаяу. Сосын маған мынандай машина берді. Сосын осымен жұмыс істеп жүрмін. Так, артымнан маны ешкімге айтқан жоқ па? Чё-то таңертең бәрі жоқ қой. Жаңа вызов келді. Үш не тасып тастау керек. Сосын маған дейтін 10 изумруд береді. Так, осы жерге тоқтайын. Так, жоқ, мына жер емес қой. Әне тұр. Достар, осы жерде мен, короче, осы жерде байым деп шештім. Осы қалада жаңа өмір бастайын деп шештім да. Так. Сіздер көп видео күтіп қалдыңыздар ма 5 айда? Давайте тағы да қолдап кетіңіздер. Так, мындан нелерімді алып алайын. Так. Так, так, так. Так, қай жерге бару керек дейді? Иә, иә, білемін қай жерге бару екенін. Так, мынадан куб аламыз. Так. Давайте мен 150 подписчикке жеткізіп тастайық. Сосын 200, 250, 300, давайте. Дамайық осы жерден бастап, короче. Осы жерде жаңа өмір бастап, как раз давайте. Так. Үй, не болып кетті? Так, кеттікші тез-тез. Жұмыс істеп тастайық. Так, так. Мына жер жақын ғой. Так. Мына жер жақын ғой, міне мына жер ғой. Так. Так, жүр. Мына жер ғой, мына, мына, бәсе. Бана GPS-тен осы жерге көрсетіп тұр. Так. Өшірмей ақ қояйық. Так, мына жер қай жер? Мына жерге кіріп көрмеппін, ема. Қай жер мынау? Так, мына жер емес. Мына жерде емес. Так, мына жер ғой. Тоқта, қазір бір торт заказ берді мында. Так, екінші жерге барайық. Екінші жер қай жер екен? Ана жерде ғой, жақын иә, кішкене ана жерде площадка бар екен. Так, давайте отырып Давай, кеттік. Так, мына жер ғой, осы жерге, короче. Неше рет мына жерге емес сияқты. Қазір GPS-тан қарайыншы. А, иә, иә, түсіндім. Айналу керек, айналып бару керек. Так, айналайық. Тоқта, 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 не болып кетті? Так, бұрыл. Достар, осы видеоға лайк басайық. Мына көп лайк жинап тастасаңдар, мен тағы да видео шығаратын боламын. Күн сайын видео шығатын болады. Так, қай жер еді? Ой, парковкаға кіріп кеттім ба, не болып кетті? Так, кеттік, кеттік. Достар, менің алдыңғы өмірімде бизнесім болды да, компьютерный клуб және де өзімнің екі этажный үйім болды. Короче, сонда не, ұрлықшылар кіріп кетіп, короче, тонап кеткен ғой ақшаның бәрін. Осыны осылай болып қалдым енді. Нормально, осылай бар ғой. Так, кеттік енді, ішіне кірейік. Так, так, қай жер еді мына жер? Тоқта. А, екінші этажында заказ берді. Ой, мына кілт қой. Тоқта, екінші этажда, мына осы жер ғой. Тоқта, осыны алтауын, алтау заказ берген. Неге мать көп заказ берген ғой че то? Так, бір телефоннан қарап жіберейікші, қанша ақша береді екен маған. Ема, 13 алмаз береді екен ғой. Нормально, нормально. Короче, кеттік. Так, қай жаққа кетіп қалдым? Тоқта, тоқта, мына жақ қой да. Кеттік. Так, достар, осы заказ апарып тастайын. Тоқташы, мына жер басқа жер ғой, мына жер емес қой. Так, бұрыл, газ. Достар, мына қандай машина десеңіздер, короче, Лада ғой, артына заттар тасисың. Короче, ертең тағы да жерге кіріп алмасам. Так, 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 тоқта, ана жер түрме да, жер түрме. Мынау школа сияқты бірдеме, короче, үй сияқты. А, үй ғой мынау. Үй ма, школа ма, білмеймін әйтеуір. Қаланы дұрыс жаттап алған жоқпын. Тоқта. О, міне, міне, GPS-тан осы үйде көрсетіп тұр. Так, бұрыламыз. Так, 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 так.